Bugün tabelsizdikimizdin altın besigi bolgan Almatadagı tabelsizdik monumentine gül şoktarın koyu rasimi ötti. Saltanatlı şarağa kala akimi Bakhtjan Sagintayev katıstı. Tilşimiz bayandasın. Şahar akimi bastagan ziyalı qaum ökülderi men akimdik kizmetkerleri monumentke gül şoktarın koyup tağzim etti. Sondayaq ol alumettik jeldigi parakşası arkalı kalanın damu jetistiklerin ayta kele alumettik saladagı oŋ tailestermen bölüsüp bolaşak damu bagdarındagı maksat mindettirge toxtalıp kala turgundarın oluk merekemen kuttuktagan. Ulayım tabıstarga jetu barşa almatlıktın öz kolunda eken atap ötkön. Осы тәуелсіздігіміз, егеміздігіміз осы алаңнан басталып тұр. Сондықтан жыл сайын әр Қазақстанның борышы деп ойлаймын. Осылай бірінші осы біздің алғысымыз, бірінші біздің жетісіміз. Соның бәрі бізге өте маңызды. Сондықтан бірге осы адамдар болып, қанша адам болып келіп тұрмыз, бізге бұл қуаныш. Сонымен қатар гүл шоқтарын желтоқсандықтар, партиялар мен азаматтық қоғам өкілдері, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері мен Нұр Отан партиясының жастар қанатының өкілдері де қойды. Осы тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Осы жастар осындай патриот сезімде өссе екен деп тілейміз. Барша қазақ жұртын, қазақ елін осы мерекелермен құттықтаймын. Тәуелсіздік монументіне келіп гүл қойып, осылай сол кездегі біздің ағаларымызға, әпкелерімізге соларды еске алып гүл шоқтарын қойдық. Ойлаймын, бұл жастар осы рәсімге қатысу арқылы тәуелсіздіктің қандай құнды екенін, қымбат екенін түсінеді деп есептеймін. Тәуелсіздік қасиетті де қастерлі ұғым, Алматы әрдайым соның алтын бесігі болып қала бермек. 30 жылдық мерейтой мәртебелі белестерге бастасын деген тілекпен тарқасты алаңға жиналған қауым. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.